жылы Қазақфильм киностудиясында және Тұрсынов киностудиясында басып шығады. Бұл кезде адамның кемшілігін бетіне айтатын заманымыз деген неліктен? Себебі өздерін кімдер оқытып, кімдер тәрбиелеп жатқанын естісіңдер. Мен алғаш тоқсылырын кездесі оқығандай болды. Басты кейіпкер Бейсеп Шалдың нағашысы Бердіғали күшейінде отырыс өткізеді. Нұрсан етікшінің балғын өңді қызын тоқсылуды Бейсеп алғашы сол отырыста кездестіреді. Мизам айын қалай түсінесіңдер? Бұл мизам айы қазақша ескіше ай болып табылады. Бұл ай қыркүйек айы деп аталады. Мына кітапта жазылған ғой, жаңағы құмалақшы Нұрбердінің бойында қандай қасиеттері ұнады? Құмалақшы Нұрбердінің халыққа деген мүлде жаман ойы болған жоқ, және де құмалақшы Нұрберді алдына келген әр халықты қуана-қуана қарсы алып, құмалақтарына қарап жақсы хабарларды жеткізуге тырысты.